Зайырлы мемлекет дегеніміз не? Қазақстанда діни бірлестіктермен қатынас қалай реттелген? Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Осы сұрақтар бүгін біздің бас назарымызда. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Дінтану бағытындағы PhD доктор Құдайберді Бағашар және қалалық қоғамдық даму басқармасының бөлім меңгерушісі Нұрболат Айкешев. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қош келдіңіз. Қадірлі көрермендер, егер тақырып толғандырған болса, бізге студияға хабарласып, толғанған сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Тікелей эфир телефоны 334-0024 және WhatsApp нөмірімізге де сұрақ жолдаңыздар. Мессенджердің нөмірі 8777-046-33-33. Жақсы, ендеше сұхбатымызды бастасақ, Нұрболат Тәниұлы, қателеспесем, 2003 жылы Нұрсұлтан қаласында, енді ол кезде Астана болатын, еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен бейбітшілік және келісім сарайында осы әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының алғашқы съезі өтті. Осы ғимаратты сол үшін салынған деп жатады. Енді содан бері талай жыл өтті. Енді мұндай жиынның маңыздылығын айтып өтсеңіз, оның жалпы ондай жиынды өткізудегі мақсат не? Әрине, ол өте маңызды жиын. Сол 2003 жылы есінде, қыркүйек айында болды, деймін осы қыркүйек айында, ол мына қазіргі бейбітшілік және келісім сарайы әлі болмаған. Сосын ол мына екінші съезінде болды. Сонда ол кезде мына христиан дінінің өкілдері, ислам дінінің өкілдері, иудаизм, сосын индуизм, буддизм, синтоизм деген тіпті ешкімде білмейді ол кезде. Мына біздің былай қарапайым адамда синтоизм деген не екенін білмейді ол, мысалға. Сол Жапонияның жаңағы буддизм түрі екен. Сол модификациясы енді. Сол сондай жаңағы конфессия өкілдері осында келген. Сол кезде менің есімде бір 5-6 жыл жаңағы тәжірибем бар. Бұған одан кейін жаңағы магистратура бітіріп жатырмын. Сонда жаңағы Қазақстанда енді 100-ден астам ұлт өкілдері бар, 18 конфессия бар, конфессияның ішінде деноминациялар бар. Біздің мысалы Алматының өзінде қазір уақытта 180 діни бірлестіктер бар. 180, оның ішіндегі 50-і жаңағы біздің мешіттердің бірлестігі, 75-і жаңағы протестанттық, тағы басқа жаңағы біреулер жаңағы жақтырмайтындар бар, ондай жаңағы секта деп қоямыз, бірақ негізі олар заңды түрде өздерінің жұмыстарын атқарып жатыр, өздерінің қызметтен атқарып жатыр. Сол осындай ортаға келіп біздің сол кездегі Астанаға жасау, ол өте сондай бір батыл қадам болды. Өйткені сондай бір үрей болды сол кезде. Соғыс болып кетпесінші, осы мына Збигнев Бжезинский деген жаңағы бір өзі поляк, бір американдық сондай бір саясаттанушы, сол жаңағы бір кітабында жаңағы «Шахматная доска, мировая политика», сол кезде айтылған ол мына бірінші екінші дүниежүзілік соғыстар, соның анализ жасап, сосын үшінші дүниежүзілік соғысы осы діни қақтығыстарға байланысты болуы мүмкін деп, сол кезде сондай кейбір адамдар жаңағы үрей болды, осы қорқыныш болды, осы отырама осындай жаңағы әртүрлі діни конфессияның өкілдері бірге келісімге отыра ала ма, бір үстелдің өзінде отыруының өзі бір жетістік. Сол кезде есімде жаңағы келген жаңағы Маргарет Тэтчер деген сол кездегі саясат ардагері, жаңағы кім, Кофи Анан, Нельсон Мандела деген кісілер сол кезде келіп жаңағы былайын қарасақ батасын берді деп айтсақ болады. Енді сонда оның мақсаты не өткізу? Енді одан бері қазір алтауы болды. Оның мақсаты осы бүткіл әлемге осы біздің қазақстандық мына конфессияаралық келісімді көрсету, мына төзімділік, мына толеранттылықты көрсету, қалай келісіп бірге тұра беруге болады екен енді. Яғни бірнеше ұлт, иә, 130-дан астам ұлт өкілі тұрамыз ғой. Одан кейін жаңағы бірнеше бірлестіктер бар, ұйымдар бар, дін сияқтылар мысалы. Соның барлығы бейбіт өмірде тіршілік сүріп жатыр дегенді білдіреміз. Иә, сондай бір бір имидж ба, бір жаңа тағы бұл жерде жаңағы біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев соның жаңағы жігерлі сондай шешімін қабылданған нәрсе осы әр неде өзінің үндеуін жасап тұрады. Осы соңғы 6-шы жаңағы съезінде 18 жылда болды, ол 3 жыл сайын болып тұрады. Сонда 18 жылда ол жаңағы өзінің кішкене бір өкінішін білдірген, осы мына геополитикаға байланысты, мына жаһандануға байланысты әртүрлі жаңағы бір
адамдардын арасында ксенофобия, бир-биринен жатсынуу деген сыякты бир көбөйүп барган сыякты. Сол мисалы мына Украинадагы сосын Трамп сол кезде 18 жылда жана президент кылып мына кабырга салып Мексика менен Американын арасында сондай бир жасанды бир сондай бөгөттөр салынып жатыр. Адамдар арасында кайта керисинче биригүүнүн орнунда бир жаңагы жахандануу процессине жана экологиялык та башка бир проблема чечүүнүн орнунда адамдар халыктар бир-биринен жатсынып атат деген сыяктуу сондай бир үндөө болгон. Жакшы, рахмет. Кудайберди Сабыржанулу, зайырлы мемлекет деп биз энди айтып жатабыз го Казакстанда. Бирок энди сонун көбүсү түшүнө бермейтин секилдүү болсо, зайырлык угум деген эмнени билдирет? Жакшы, бул өзү өтө маңызды, өтө өзекти угум бүгүнкү күнү. Және бұл жалпы мемлекеттің өз ішіндегі діни бірлестіктерге қатынасын анықтайтын құқықтық ұстанымы деп айтуға болады. Бүгінгі күні жалпы әлемде кең тараған түрлері жалпы мемлекеттің барлық діни бірлестіктерге тең қарауы, және екінші түрі ол белгілі бір діни бірлестікке немесе бірнешеуіне басымдық беруі немесе мемлекеттік мәртебе беруі. Енді мемлекеттің осы бірінші түрінде барлық діни бірлестіктерге теңдей қарайтын түрінде ешқайсына басымдық бермеуінде ол барлық діни бірлестіктер заңның алдында теңдей құқықтарға ие болады. Мемлекеттің барлығына қоятын талаптары бірдей болады. Және конфессионалдық ерекшелік мемлекеттің оларды қаржыландыруына ешқандай себеп болып табылмайды. Және бұл зайырлық мемлекет пен діннің бір-бірінен ажырауы, бөлектенуі, яғни мемлекеттің ісіне діни бірлестіктердің араласпауы, діни бірлестіктердің мемлекеттік қызметті атқармауы, мемлекеттің заң бұзбаған жағдайда діни бірлестіктердің ішкі мәселелеріне араласпау болып табылады. Дегенмен мемлекет діни бірлестіктердің ішкі мәселесіне араласпағанмен, бұл жалпы дін ол мемлекеттен бөлек емес, халықтан бөлек емес. Сол себепті мемлекет бұл діни бірлестіктердің қызметін құқықтық тұрғыдан реттестіреді. Енді және де өзіңіз айттыңыз, қате түсінушілік ретінде бұл зайырлықты атеизммен шатастыратындар бар. Біз атеизмді бастан кешкен халықпыз, атеистік ұстанымда жаппай діндарлар қудаланады, жаппай дінге теріс көзқарас болады. Ал енді бұл зайырлықта діни наным сенім еркіндігі құпталады, ар ұждан бостандығы беріледі. Және бұл дінді терістеу емес, дінді қоғам өмірінен толықтай ығыстыру да емес. Сол себепті зайырлық бұл жалпы мемлекеттің өзіндегі діни бірлестіктерге деген қарым-қатынасын анықтайтын ұстаным деп түсінуімізге болады. Бізде енді ислам діні дәстүрлі дінімізге, яғни бұл жерде зайырлық деген барлығына тең қарайды, барлығына тең қараушылық. Оның дәріптелу жағына мысалға әр діни бірлестіктерінің дәріптеліп жатады ғой, мысалға әрқайсысы өздерінің қолдарынан келгенше оларды қадағалай ма әлде қалай? Бұл зайырлы мемлекетте діни бірлестіктердің заңды жұмыс істеуін қадағалайды. Діни бірлестіктердің мемлекеттің ішкі ісіне қол сұқпауын қадағалайды. Және мемлекетте олардың ішкі істеріне араласпай отырып, мына дінге сенетін азаматтардың ол жерде сенімін құрметтеуі бар. Жаңа енді сіз сұрап атқан мәселе жалпы бір дәстүрлі дінге басымдық берілмей ма деген мәселені мен түсіндім. Жалпы басымдық беретін де түрлері бар. Кейбір Еуропа мемлекеттері әсіресе дифференциалдық дейміз, мынау өздерінде әр мемлекеттің өзінің діни бірлестіктерге деген құқықтық ұстанымдары әркелкі, бірдей емес. Кейбіреуінде мемлекеттік мәртебе берген, яғни әрқайсысында ұстанымдары әртүрлі. Ал енді Қазақстанға келген кезде, Құдайберді мырза, осы жерден сөзіңізді бөлейін деп тұрмын, өйткені шағын ғана жарнамадан кейін осы әңгімені әрмен қарай жалғастырамыз. Яғни Қазақстанда қандай діни бірлестікке, қандай діни ұйымдарға дейміз ба басымдық беріледі? Сол сұраққа жауап аламыз. Жақсы. Қадірлі көрермен, қазір шағын ғана жарнамадан кейін хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз.
Қадырлы көрермендер, хабарымызда жалғастырамыз. Бүгінгі шығарылымның тақырбы «Зайырлы мемлекет». Егер тақырып толғандырған болса, бізге студияға хабарласып, толғанған сауаларыңызды қойсаңыздар болады. Тікелей эфир телефоны 334-0024 немесе WhatsApp нөмірімізге де сұрақ жолдаңыздар. 8777-046-33-33 мессенджерге сауал жолдаңыздар. Әрмен қарай жаңағы сұхбатымызды жалғастырайық. Тақырыпқа келетін болсақ, Қазақстанда қандай діни бірлестіктерге басымдық берілген? Қазақстан өзінің зайырлы ұстанымы негізінде ешқандай дінге басымдық бермейді. Ешқандай дінге басымдық бермейді. Барлық діни бірлестіктерге бірдей талап қояды. Барлығы мемлекеттің алдында, заңның алдында тең ретінде қарастырылады. Дегенмен 2011 жылғы діни қызмет және діни бірлестіктер туралы қабылданған заңның преамбуласында мына ханафи мазхабы мен сунниттік ханафи мазхабы мен православтық тармаққа мына халықтың мұрасымен үйлесетін, мәдениетімен, тарихымен үйлесетін, оған жағындай ерекше көзқараспен қарайтындығы айтылған. Әрине, оның заңдық күші жоқ. Дегенмен жалпы осы ханафи мазхабы мен православия бағытына ол біздің дәстүрлі сенім ретінде ерекше көзқараспен қарайтында айтылды. Жақсы, рахмет. Енді Нұрболат Таниұлы, жаңа енді өзіңіз естідіңіз, енді бірнеше діни бірлестік деп жатамыз ба? Басымдық беріледі екен. Енді бүгінгі таңда діни алауыздық мәселесі туындап кетуі мүмкін бе? Оның алдын алуға қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әрине, ол мүмкін, соны алдын алу үшін, енді ол мүмкін деп отқан, енді мына діни мәселенің осындай бұл нәзік материя ғой енді. Бірлер жаңағы оны саясатына, өзінің саясатына қолдануы мүмкін, өзінің бизнесіне қолдануы мүмкіндер де бар енді. Мына білесіз бе, көптеген мына сетевой маркетинг деп атқанымыздар, сол негізі осы діннің жаңағы нелерін, стратегияларын қолданады екен енді. Осындай әртүрлі жаңағы психотренинг, жаңағы NLP сондай мәселелерді діни жаңағы бірлестіктерде қолданады енді. Енді оның бәрін алдын алу үшін біріншіден жаңағы айтып отырмыз ғой, заң бар. Соған сәйкес мына біздің қаладағы дін істері жөніндегі басқарма, соның өзінің құзыры бар. Ол жаңағы бәрі жаңағы лицензия ма, сондай жаңағы өзінің рұқсатты қағаздарын береді немесе бермейді, тоқтатады немесе алғай жалғастырады. Сол жаңағы қазіргі уақытта міндеттелген сол жаңағы әр ұйымда, мешіттерде болсын, шіркеулерде болсын, әр жаңағы діни бірлестіктерде ол жаңағы видеокамера болу керек, веб-камера болу керек, соның бәрін мемлекеттің назарында. Сосын алдын алу үшін қазіргі уақытта сол біздің басқарманың бастап отырған жұмысымен, соның тапсырысымен біздің мониторинг және талдау орталығы, біздің бөліміміз істеп жатқан жұмысымыз осы жаңа алдын алу жұмыстары. Осы үшін былтырда 68 маман болды, ішінде философтар, дінтанушылар, заңгерлер бар, психологтар бар, тағы мәдениеттанушылар бар, тарихшылар бар енді. Көптеген жаңағы осы біздің Қазақ ұлттық университеті бар, Нұр-Барак университеті бар, ғылым академиясы бар, сосын тағы да басқа университеттердікі бар, бір екі адамнан енді. Сондай үлкен сондай бір команда десек болады. Ол жаңағы былтыр 608 шара жасаған былтыр. Биыл енді мына пандемияға байланысты шараларға енді жаңағы не болды ғой енді, тыйым салды ғой енді. Енді қазіргі уақытта біз инстаграмда мына айтпақшы, мына Дін Алматы деген біздің парақшамыз бар, мемлекеттік органның парақшасы ғой. Сонда жаңағы осы біздің жұмысымыздың бәрі көрінеді. Қазіргі уақытта біздің сол Дін Алматы парақшасында біздің лекторларымыз, қазір 35 лектор бар, соның ішінде 21-і осы 46 шара жасаған, 46 лекция оқыған енді. Осы жаңағы дін саласындағы осындай әртүрлі жаңағы өзекті мәселелер. Сосын тағы да жаңағы сіз телефондар айтып отырсыз, мен де телефон айтып кетейін, мына 114 деген қауырт желісі бар, 114. Сонда жаңағы телефон соған звондап жаңағы біздің азаматтарымыз, біздің жаңағы тұрғындарымыз, Алматы тұрғындары болса да, олар жаңағы телефон шалып жаңағы сұраса болады, өздерінің жаңағы қазіргі уақытта көкейкесі сондай бір сұрақтарын қойса болады дін саласындағы енді. Ол жерде тек қана жаңағы философтар, дінтанушылар емес, имамдар да бар, священниктер де бар. Сонымен айтқанда сол сұрақты өзінің маманына,
бағыттап береді. Осын ол өзінің кәдімгідей құзырлы енді адам ғой, енді сол маман сол өзінің жауабын айтып береді енді. Бұлай осын одан басқа тағы осы жаңағы Дін Алматы парақшасында бар, сақталған жаңа видеолар бар. Бес эксперттермін, соның ішіндегі жаңағы Құрманбаев деген сияқты мына Нұрмарактың проректоры, Оралхан Сейдманов деген Ерсін Әміре деген имам бар, өте атақты қазір бар, көз біледі ғой оны кім екен. Сондай жаңағы сондай Асқар Сабдин осы бес маманмен солармен жаңағы жұмыс істегенбіз. Кәдімгідей тікелей жаңағы сұрақ жауап болған енді. Осындай жаңағы алдын алу жаңағы шараларын жүргізіп жатырмыз. Осын одан басқа тағы офлайнда да қазір шаралар болып жатыр. Әрине өзін ережелерін бәрін сақтап, маска киіп, соны бәрін сақтап, сондай болып жатыр қазір уақытта. Бұл 114 жаңағы қауырт желісі қанша уақыт қалай жұмыс істейді? Ол қазір кез келген уақытта звондаса болады. Сонда жаңағы тіпті жаңағы түнімінде жаңағы дежурнылар бар ол жерде. Соны жаңағы сұрақты жазып алып, кейін оған жауап береді. Немесе тікелей жауап береді, тікелей жаңағы бірін аударады енді. Жақсы, ендеше мен де көрермендердің есіне тағы бір салып өтейін. Қадірлі теле көрермендер, осы дін саласына қатысты егер сауалдарыңыз болса, міне маман айтқан 114 қауырт желісіне хабарласып, толғанған сауалдарыңызға жауап ала аласыздар кез келген уақытта. Жақсы, енді әрмен қарай жалғастырайық. Құдайберді Сабыржанұлы, енді дінаралық диалог жүргізудің мәні неде? Жалпы дінаралық диалог жүргізудің мәні жалпы мына әлемдегі бейбітшілік пен тұрақтылыққа үлес қосу деп айтуға болады. Және бұл әлемге ортақ, мына аспан ортақ, мынау жер шарымыз ортақ, осы жер бетін мекендеп жатқан халықтардың барлығына ең қымбат нәрсе ол бейбітшілік пен тұрақтылық. Сол себепті мына ұлт лидері тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, Назарбаевтың 2003 жылы бастаған әлемдік және дәстүрлі дін көшбасшыларының съездері де осыған қосылған бір үлкен үлес болды. Әлемдік қауымдастық тарапынан өте жоғары бағаға ие болған іс-шара деп айтамыз, жалғасып келе жатқан. Жалпы бұл дінаралық диалог жүргізудің мәні, негізгі мақсаты бұл мына әлемдік бейбітшілікке дін өкілдерінің қандай үлес қосатындығы. Яғни бір діни лидердің артында миллиондаған адам тұр, оны тыңдаушылары тұр, артынан ізінен ерушілер тұр. Әрқайсы бір-бір аймақта ықпалды, беделді тұлғалар деп айтуға болады. Ендеше барлық діннің мұраты бейбітшілік болса, ізгілік болса, өзара түсіністік болса, онда бүгінгі қақтығыстар қайдан шығып отыр? Бүгінгі аймақтық шиеленістер, дүрдараздықтар, соғыстар, кикілжіңдердің шығу себептері қандай? Я болмаса, бүгінгі әлемде орын алған қандай да бір проблемалар, аймақтық және жаһандық, адам саудасы болсын, жезөкшелік болсын, бала ұрлау болсын, я мысалы неше түрлі ішімдікке салыну болсын, осы сияқты проблемаларға дін өкілдері ретінде қандай біз ортақ шешімдер айта аламыз, қандай үлес қоса аламыз. Міне осы бағытта Қазақстан Республикасы да бейбітшілікті о бастан қолдайтын мемлекет ретінде осы бағытта үлкен ауқымды жұмыс бастатты, бастама көтерді. Және ол әлемдік белгілі лидерлер тарапынан өте қолдау тапты, және бүгінгі күнде жалғасып келе жатыр. Және бұндағы мақсат, тағы да тұжырымдап айтатын болсақ, ол осы өзіміздің аймақтық болсын, әлемдік болсын, бейбітшілік пен тұрақтылыққа сәлде болса өзіміздің үлесімізді қосуда жатыр. Жақсы, рахмет. Ендеше қазір тағы да қысқаша ғана жарнамаға үзілеміз, содан кейін әрмен қарай сұхбатымызды жалғастырамыз. Қадірлі көрермендер, хабарымызды жалғастырамыз. Естеріңізге салайын, бүгінгі шығарылымның тақырыбы «Зайырлы мемлекет». Егер тақырып толғандырса, тікелей эфирге хабарласыңыздар. 334-00-24 немесе WhatsApp нөмірімізге сауал жолдасаңыз болады. Мессенджердің нөмірі 8777-046-33-33. Сұхбатымызды оралсақ, Нұрболат Тәниұлы, енді
Соңғы жылдары діни сауаттылық мәселесі қолға алынып жатқаны анық, көрініп жатыр. Мектеп оқу орындары жаңағы жоғарғы оқу орындарының қабырғаларында осы білім негіздерін беру көзделген. Дегенмен саудагерлер, мемлекеттік емес орындарда жаңа қызмет істейтіндер, құрылысшылар, енді тағы да басқа. Осы әлі де діни сауаттылықтары төмен. Сондықтан олар жат ағымдардың ықпалына түсіп кетпеу қаупі байқалады. Осы мәселе мемлекет тарапынан. Қалай шешіліп жатыр? Мемлекет тарапынан, яғни бұл жерде біздің басқармамыз тарапынан қазір сондай бір әртүрлі проекттер болып жатыр. Енді кезінде есіңізде мына 2000 жылдардың басында мына көп осы әсіре мына уағыздау, дінді уағыздау сынды көбейіп кетті. Осы мектептерде де жаңағы андай біздің қазаққа онша жараспайтын ондай бізде болмаған сондай киімдер киіп, жаңағы діни киімдер киіп, иә. Сондай жаңағы көп деген жаңағы бір қақтығыстар да болды мектепте. Мектепте жаңағы енді мектепте бала келіп оқу керек қой, оқу үшін келеді, білім алу үшін келеді енді. Басқа нәрсе үшін емес енді. Сол қазіргі уақытта мен ойлаймын, біздің де жұмысымыздың нәтижесінде деп ойлаймын, сол дұрыс нәтижесінде деп ойлаймын. Көбісі соны түсініп жатыр. Ол әсіре уағыздау ол дұрыс емес екен. Көп имамдар, священниктер, жаңағы басқа да діни қызметкерлер оны бәрін түсініп жатыр. Мына зайырлық қоғамда мына мектеп оның орны басқа екен. Ол жаңағы уағыздаса өзінің мешіттерінде, шіркеулерінде сонда уағыздасын деген сияқты. Соның бәрін түсініп жатыр қазіргі уақытта. Сол себептен қазір байқайсыздар, мектепте бұрындағыдай көп орамал тағып жүргендер жоқ. Ал орамал тағып жүргендер мектеп жас қыздар болса, сақал өсірген жас жігіттер болып жатса, олардың қазір түсіндіру жұмыстары болады. Сол түсіндіру жұмыстарын қайтадан біздің мамандарымыз жаңағы ақпарат түсіндіру тобының мүшелері, солар кәдімгі барып, психологтар бар, тағы философтар бар, соның кәдімгідей өздерін, имамдар да бар, өздерін жаңағы айтқанын бәрін түсіндіреді. Түсіндіреді, оны жаңағы ең біз басты мақсат ол білім алу екен енді. Сосын жаңа айтып жатсыз, мына саудагерлер, жаңа әртүрлі самозайын дейді ғой енді. Солармен де көп жұмыс жасап жатырмыз енді. Енді адамдар кейде жұмыстан босап қалады, кейде тағы басқа проблема, сөйтіп жаңа рухани ізденістерге келіп, жаңа жат ағымдарға немесе жатағым демей қойшы, ол жаңа мемлекет саясатына қарсы бір идеология кетіп қалуы мүмкін енді. Сондай жат идеологиялар кетіп қалуы мүмкін. Солармен де түсіндіру жұмыстарын жұмыстап жатырмыз. Ол жаңағы базарларда қазір өзі радиорубкаларда шығып, біздің имамдарымыз болсын, жаңағы мамандарымыз бәрі шығып жатыр. Сөйтіп түсіндіру жұмыстарын жасап жатыр. Кәдімгідей сол саудагерлерді жинап алып, олармен де түсіндіру жұмыстарын жасап жатыр. Мен де қарапайым мысалы адам келіп айтқан бір, ал маман оны дұрыстап түсіндіріп берсе дұрыс. Қазір уақытта мына сол жат ағымдардың, жат идеологиялардың аттарын да қазір біліп жатыр уже. Бұрын псевдосалафизм, псевдосуфизм дегенді айтатын едік, қазір оның бәрі түсініп жатыр, біліп жатыр не екен, қайсы кім екен, оң жақ теріс жағын айтып жатыр. Яғни жұмыс оң нәтижесін көрсетіп жатыр. Оң нәтижесін көріп жатыр, иә. Жақсы. Рахмет. Құдайберді Сабыржанұлы, енді Қазақстанға тән зайырлықтың ерекшелігін айтып өтсеңіз, енді хабарымызға бітуіне де азағы уақыт қалды. Сондықтан жалпы әлемдегі негізгі басым мемлекеттер ол зайырлы мемлекеттер екенін жақсы білеміз. Қазақстанда солардың қатарында зайырлы мемлекет. Конституцияның бірінші бабын бірінші тармағында Қазақстан зайырлы демократиялық құқықтық әлеуметтік орныққан мемлекет. Оның басты құндылығы адам және оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары, иә, деп айтылды, жазылды. Қазақстандағы зайырлы ерекшелігі, Қазақстанда ешқандай дінге басымдық берілмейді. Діндердің барлығына, діни бірлестіктердің барлығына қоятын талаптар бірдей. Және толеранттылық негізге алынады. Біз айтып жатып, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлының сөзі бар. Зайырлық бұл біздің тарихи таңдауымыз. Және ендігі дамуымыздың ол басты талабы. Біз мұсылман әлемінің бір бөлшегі екенімізді мақтаныш еткенмен, бәрібір бізде зайырлы мемлекеттің дәстүрлері бар екенінде ешқашан қаперден шығарып алмауымыз қажет деген болатын. Сол себепті Қазақстан Республикасы жалпы өзінің барлық құқықтық негіздерін қандай да бір белгілі бір діннің діни канондарымен емес, құқықтық негізде барлығын қалыптастырып келе жатыр. Және бұл бағана біз айтып кеткен білім беру саласында зайырлық, білім беру жүйесінде зайырлықтың принциптарын көреміз. Мемлекеттік органдарда, яғни діни бірлестіктердің саяси партия құралмауы, олар діни бірлестік атынан саясатқа
араласа алмауы тікелей жаңдай. Болмаса, кәмелетке толмаған баланы бірдіни неге бірлестікке мүше етпе, оны байшықан кезде Қазақстанда яғни негізгі ерекшелігі аружыдан бостандығы берілуі, наным сенім еркіндігі конституция негізінде қамтамасыз етілуі және барлық діни бірлестіктердің заң жүзінде құқықтық негізде жұмыс жасауын қамтамасыз етуі деп айтуымызға болады. Жақсы, енді құрметті студия қонақтары және телекөрермендер, бізге берілген уақытта аяқталған екен, міне көзді ашып жұмғанша 30 минут уақыт зыр етіп өте кетті. Сондықтан көп сұрақтарымыз енді қойылмай қалды. Қазір енді мен телекөрермендердің естеріне тағы да салып өтейін. Егер сауалдарыңыз болса, қадірлі көрермендер 114 қауырт желісіне хабарласып, өздеріңізді толғантқан сауалдарға жауап ала аласыздар. Енді бүгінгі студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Бүгін біздің сауалдарымызға жауап берген дінтану бағытындағы PhD докторы Құдайберді Бағашаров және қалалық қоғамдық даму басқармасының бөлім меңгерушісі Нұрболат Аякешев. Қадірлі көрермендер, енді хабарымызды түйіндесек, зайырлылық діни алауыздықты тудырмай, бейбітшілік пен тұрақтылықты сақтау деп түсіндік. Бейбіт заманда өмір сүру қоғамның талабы, ал қоғамды алаңдатқан өзекті мәселе өмірдің басты назарында. Эфирде аман саулықта дидарласқан шағайын.